Өткен демалыста Зарина Алтынбаеваның қайталанбас кеші өтті. Оны опера әншісі осы жылдың жазында дүниеден өткен анасына арнап ұйымдастырған еді. 1.5 сағатқа созылған концерт тек жанды дауыста шырқалды. Бұл Алтынбаеваның алғашқы шығармашылық концерті. Кеш барысында әнші анасын есіне алып, қолдап келген жандарға алғысын білдірді. Я помню наш последний разговор, наше последнее объятие. Мама, я скучаю по тебе. Я сезімге толы кеш Заринаның ғана емес, сондай-ақ біраз жанның көңілін босатты. Где бесподобен день любой, где не страшилась я ненастья. Айтпақшы, кеш барысында Алтынбаева қонақтарды біраз тосын сыймен таңғалдырды. Оның бірі опера елесін сомдаған Әлшер Кәрімов болды. Осыдан бір жыл бұрын Зарина мен анасы Раиса Алтынбаева осы кеште бірге өткізуді армандаған. Бүгінде сол арманын өз орындады. Раиса Алтынбаева қызының өнер жолындағы әр жаңа бастамасына қолдау көрсетіп көмектесіп отырған. Сондықтан Зарина қайталанбас жеке концертін жоғары деңгейде өткізуге барынша тырысты. Ол өте әсерлі әрі әдемі өтті. Осындай ерекше кешімен бойжеткенді шын жүректен құттықтаймыз.